Ешкімде күшпен некелестірілмейді, ал некелескен екен неке заңдарына мойын ұсынуға тиіс. Егер махаббатпен бір мақсатқа талпыныспен, қоғам үшін күреспен ұштасқан болса, семьялық өмір үлкен бақыт бере алады. Үйлену дегеніміз өз праваңның жарымын азайтып, міндеттеріңді екесе көбейту деген сөз. Әйелдің қоғамдық жағдайы қандай болса, оған күйеуінің көзқарасы да сондай болады. Қарақұстың ұясынан сұңқар сирек ұшады. Көршілеріңе күлкі болмау үшін бәрін де жақсылап ойластырып алып үйлен. Неке адам баласының қажетті жалғастығын қамтамасыз етеді. Солын үйленгенде жас келіншегіне 2-3 көйлек пен бірнеше арзан қолзаттан басқа ешқандай жасау алдырмаған. Неке деген ол қарызға немесе саудаға ұқсамау керек. Некенің мақсаты семьялық өмір мен өзара сүйіспеншілік қана болу керек. Әлемде өзгермейтін үш ақ зат бар. Ол ананың ақ сүті, күннің нұры, сәбидің күлкісі. Нәзіктік атаулының жиынтығы ананың алақаны, сондықтан да ол сәби үшін ең жылы ұя. Дүниеде ана махаббатының қасиетті нәрсе жоқ. Оның алдында адамды ынтықтырушы өзге дүниелер әлсіз келеді. Әйел жерден шыққан жоқ, ол да еркектің баласы. Ерлер көктен түскен жоқ, әйел оның анасы. Бала дегеніміз болашақ. Баланың жақсы қызық, жаманы күйік. Арғымақтың баласы аз оттарда көп жусар, азамат ердің баласы аз ұйықтарда көп жортар. Босағасын алтыннан соқсаңдағы перзент сүймей адамның мейірі қанбас. Балаларым болса екен деу табиғи нәрсе. Расында бала болмаса, адам мен адамның табиғи байланысының болуы да мүмкін емес. Ал бұл байланыс жойылса, тіршілік ортақтығы да жойылады.